Баршаңызға қайырлы күн қыздар, каналыма қош келдіңіздер. Сіздермен Жұлдыз. Бүгін каналымызда осындай сап-сары, асқабақсыз да дәмді орама жасайтын боламыз. Маңызды жерін жіберіп алмау үшін соңына дейін қараңыздар. Алдымен біз қамыр илеуіміз керек. Жылы суға тұз салып, дәміне қарай ұнға аз-аздан құйып, тығыз, қатты қамыр илейтін боламыз. Суды аз-аздан құйыңыздар, сонда қамырымыз тығыз болып шығады. Мінекей басында осылай бірікпей 10-15 минутқа тындырып қойғаннан кейін тағы да осылай жақсылап илеп, иін қандырып, тағы да 10 минутқа тындырып қоятын боламыз. Қамырымыз тыңғанша салмасын дайындаймыз. Бізге 1 килограммдай сәбіз керек, оны осындай үлкендеу үккіштен өткізіп аламыз. Мінекей барлығын өткізіп алдым. Енді осыған қосатын пияз, 2 бас пиязды жақсылап ұсақтап тураймыз. Және осыны қызып тұрған табада кішкене май құйып, сарғайтып қуырып алуымыз керек. Мінекей араластырып отырып, пиязымыз сарғайтып қуырып алғаннан кейін астын өшіріп қоямыз. Кішкене салқындау керек. Оға дейін пиязымыз салқындағанша қамырын жұп-жұқа етіп жаюымыз керек. Мінекей қамырды доп-домалақ етіп жұқалап жайып алдық. Енді осыны мен 3 бөлікке бөлемін. Менде мантаварка кіші болғандықтан 3 бөлікке бөлдім. Егерде сіздерде үлкен мантаварка болса, онда 2-ге бөліп жасаңыздар. Мінекей үккіштен өткізілген сәбіздің үстіне ұсақтап туралған ет және кішкене құйрық май турап салдым. Және дәміне қарай қара бұрыш, татымына қарай тұз саламын. Және жаңағы қуырылып салқындатылған пиязды салып, барлығын жақсылап сұйық май құйып араластырып аламыз. Мінекей салмамызды толықты жақсылап араластырғаннан кейін, бұны да 3-ке бөліп, 3-ке бөлінген қамырларға жайып шығатын боламыз. Бір тегіс етіп жаямыз. Мінекей бір тегіс етіп жайып болғаннан кейін, осы қамырды 3 бұрыш жағының бұрышынан бастап, осылай қатты тығыз қылмай, бостау етіп орап шығамыз. Және мантаварканың астын майлап, осылай қамырларымызды салып шығамыз да, және қайнап тұрған суға 40-45 минут пісіріп алатын боламыз. Ал егерде ет салмаған болсаңызда 30 минутта пісетін болады. Мінекей қайнап тұрған судың үстіне 45 минутта осындай дәмді, әрі сап-сары болып, дәмді болып шығатын орамамыз дайын. Құрметті көрермен, менің каналыма тіркеліп және видеоға лайк баса кетіңіздер. Сау болыңыздар.